Бір Аллаға сыйынып, кел, балалар, оқылық кімнің өлеңі? Қалсын. Ой, қалсын па? Ыбырай Алтынсарин. Дұрыс, Ыбырай Алтынсарин. Қазақ ғылым академиясының тұңғыш президенті кім? Жоқ, есімде жоқ. Білесіздер ма? Ой. Қаныш Сәтбаев. 1861 жылы Батыс Қазақстан, Бекетай құмында дүниеге келген әйгілі күйші, композитор кім? Батыстан кім бар өзі? Атақты күйші ол. Құрманғазы дегендер ғой. Құрманғазы емес. А, білмеймін. Білмейсіңдер ма? Вообще білмеймін. Дина Нұрпейісова ғой. А, Дина ма? Бразилияның ресми тілі қандай тіл? Португалша. Дұрыс, португал. Вена қай мемлекеттің астанасы? Австриянікі, Австрия. Австрия ма? Австрия. Дұрыс. География жақсы білемін. А, София қай мемлекеттің астанасы? Астана емес қой вроде. София астана. А, білмейтін. Болгарияның астанасы. Болгария. Будапешт қай елдің Венгрия. астанасы? Дұрыс, Венгрия. Lexus қай елдің бренді? Лекс. Германия ма? Жоқ. Корея. Корея ма? Жоқ. Жапония. Дұрыс, Жапония. Сағат өндіруден ең танымал бренд қандай бренд? Кассио. Кассио ма? Жоқ. Содан келетін деді. Жоқ, Р-дан келеді. Rolex қой. Rolex. А, Rolex. Дұрыс, Rolex. Еба, вообще. Сағат тақпай. Ватикан қандай мемлекеттермен шектеседі? Ватикан. Ватикан ма? Иә. Италиямен ба? Испания. Дұрыс, Италия тек. Италия ма? Италия. А.